мен жырдың кеші. Сондықтан да тос сөйлемедік, тілегімізді дауыстап білдіре алмадық деп ренжімеңіздер. Тілеген тілектеріңіз іштей де болса, Алланың құлағына шалынсын дейміз ардақты ағайындар. Сондықтан да бүгінгі той ортаға шығып, 10 сағат тос сөйлеп, біріміздің алтын уақытымызды біріміз алғаннан көрі, әсем ән мен мың бұралған бейді тамашалар алысы болады. Ал бір елдің бата берер, ақ сақалы, немесе ақ жаулықты анасы болады дейді. Ендеше бүгінгі кешіміздің алғашқы ақ батасымен ашатын ауыл үлкендерін ортаға шақырады. Досты пайғамбар қосса, құданы құдай қосады деген сөз бар қазақта. Ендеше қазағымызды қазақтығын жоғалтпай, дәстүрімізді қарай жалғастырған, егемендігіміздің көк туы желбіреген нағыз қазақтың, яғни қолы аузына жеткен шақта осындай той жасап дүбірлетіп жатқан біздің ардақты ағамыз бен жеңгемізге келесі көрсетілер құрмет ұзағынан болсын дейміз. Тағы да құрмет көрсетіп отырыңыздар. Мынандай тамаша заманда тамашалығын, яғни жақсылығын асырып, жамандығын жасырып, келінді үйге келін етіп жатқан біздің ағамыздың үйіндегі тігілген отаудың шаңырағы биік, керегесі қалыспай, абысын сөзі асты деп, асты деп, шаба берме, шаба берме намыса. Нағыз қазақ қазақ емес, нағыз қазақ домбыра. Тілі жоқ демеңдер, дәстүрді сақтады. Құрағаш демеңіздер, қазақтың қазақтығын сақтаған аспап. Осы қасиет аспаппен келіннің қыз күндегі орамалын алып, қызыл шәлісін қалып барады да кеуде кетті былай қарай. Бетті де жаймен баста келді ғой. Тіпкен екенмін деді ғой. Рамазанды қалай еркелетесіз? Жан. Бәрекелді! Ал Рамазан еркелетіп, біздің ақ сәулешті қалай деп атар еді? Бәрекелді! Жаным, елесім. Келесі ақ тілектің кезегімен жалғастырғымыз келеді. Қазір ортаға құрметті достар, ардақты ағайындар, қазақтың салты бойынша төс қағыстыру, бет сүйісер деген салтымыз бар. Біз ендеше қазір ортаға құрметті қонақтар, бүгінгі құдаларымыз, яғни Рамазан ағамызды. Ал ендеше қазір бұл кісілер құда мен құдағи болып бет сүйіссін бе? Ал ендеше бет сүйісетін салтты. Бұл құда мен құдағи бір-бірін қызғанбасы деген әңгімеден шыққан. Немере шөбіремізді қызғанбайық деген әңгімеден шықсын. Ал ендеше аяулым етім табысар бізге күн бар ма.